Балалар, жылдың қазір қай мезгілі? Күз. Күз мезгілі. Күз мезгілінде ауа райы қандай болады? Суық болады. Жаңбыр қалай жауады? Жиі-жиі жауады, иә? Тырс-тырс жауады, иә? Дұрыс айтасыңдар, тырс-тырс етіп жауады. Ал күз мезгілінде біз қандай киім киеміз? Иә, жылы киімдер кие бастаймыз, иә? Жазда жеңіл киімдер киеміз. Ал күз мезгілінде уже салқын түскендіктен киімді қалыңдатамыз, иә? Ал күз мезгілі жапырақтардың түсі қандай бізде? Сары. Сары. Жапырақтар қай кезде, қай мезгілде сары түске айналады? Күз. Күз мезгілінде. Дұрыс айтасыңдар. Ал сендер енді әдемілеп жапырақты қиып, мен сендерге алдарыңда таза парақ бердім, иә, көк түсті, иә? Соған тура солай етіп қиып жабыстырамыз. Ал жұмысымызды бастаймыз. Иә. Қайшыны дұрыстап ұстаймыз саусағымызбен. Иә. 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 Жапырақтың қандай әдемі болып тұрса, тура солай етіп қиямыз. Иә. Қиылады. Дұрыстап жасасаң қиылады. Дұрыстап жасасаң бәрі қиылады. Молодец, Таня. Сондай ақылды. Елгай, қиып, қиып, қиып үйренеміз. Балабақшада біз соны қиып үйрену үшін келеміз. Иә, балабақша соны үйренеміз деп келдік. Енді ана парақты бере салсай, Аяна, сен новыйын аласыздай. Әдемілеп жабыстырамыз. Суретте жапырақтар қалай тұр, келесі параққа тура солай етіп жабыстырамыз. Түсіндік қой, иә? Кір жасамаймыз, клейді ауызға салмаймыз, қайшыны қолымызға дұрыстап ұстаймыз. Ақсұлтан көмектесші, иә, Елгайға, иә? Иә. Елгайға көмектесші, ол сенің досың ғой. Қазір көмектесші, иә?